Жұлдыздық фильм ұсынады. Бұл жасалынып жатқан жұмысымыз Түркістан атты композициялық жұмыс. Бұл Түркістан атты композициялық жұмысымыз қазір бір қасиетті көктие ана өсиеті деген үлкен бір жұмыс жасалып жатыр. Бітігі таяу қалды. Енді соңғысы мынау енді домбыраны енгізіп, сол домбыра көктүйенің ішінде үлкен қобыз тұрады, нар қобыз. Сол нар қобыздың ішіне кіріп, Түркістан атты композициялық домбыра өзі тартылады, ойналады да, соның ішіне кіріп қондырғы болып қондырылады сол жұмыс. Бұл көктүйенің шығуының өзі бұл бір жалған дүние тар секілді, суға құлап жоқ болған жар секілді. Талай-талай сүрлеуден өтті тау бабам, ауыр жүгін арқалап нар секілді. Тарамдасақ тамырын тарихымның куәлікте қаншама нар бар секілді. Тарихымды талқандаған тасада тұр, түбіртегі байланған шар секілді дегендей, бүкіл тарихымызды, бүкіл ауыртпалығымызды, өткелі zaman өткендегі тарихтарымыз бәрін үлкен көк түйенің үстіне, нардың үстіне түйеге отырғызып, сол арқылы бүкіл халыққа паш етіп айтып тұрғандай болып тұрады. Шуданың бейнесі, түйенің шуданың өзі сөйлеп тұр. Мына жерде ана тұр. Бүкіл тарихымыз көрсетіп тұрған көрініс ананың бейнесі. Мына жерде етегінде қошқардай ұл берсін дегендей, етегіне ұл беріп тұрған ұлдың бейнесі мына жерде. Қошқардай ұл берген соң етегіне сусындап аңыз берейін ертегі, бойына рухани азық беріп, бағдарлап бағытын бер ертегіне сөйлеп тұр. Мына жерде ананың бейнесі. Махаббаттың анасы, аналардың жүрегі. Аналардың жүрегі даналықтың тірегі, даналықтың тірегі, пайғамбардың тілегі, пайғамбардың тілегі жәннатқа алып кіреді деп сөйлеп тұр. Мына жерде көне абыздың бейнесі тұр. Мына түйенің өзі сөйлейді. Бүкіл тарихты арқалап көтеріп тұрған. Бұл бір жалған дүние тар секілді, суға құлап жоқ болған жар секілді. Талай-талай сүрлеуден өтті тау бабам, ауыр жүгін арқалап нар секілді. Тарамдасақ тамырым тарихымның куәлікте қаншама нар бар секілді. Тарихымды талқандаған тасада тұр, түбіртегі байланған шар секілді. Түйе сондай ыңыранып, бүкіл тарихымды көтеріп тұрған бейнесі. Мына жерде Яссауи бейнесі, мына жерде Арыстан бабаның Яссауиге құрма ұсынып тұрған көрінісі. Қыранның аяғына жылан оралып тұр. Бұл негізі күлкілі нәрсе. Қыранды еш уақытта мұқат алмайды адам. Бұны да кішкене түсіндіріп өтетін болсақ, оралғанмен сұр жылан аяғына қыран болса қос қанат қояды ма? Қатырам деп қыранды қатып жатыр, теңін таппай таяқ жеп таяды да. Аяз би әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл. Құрсаудан шыққан қыран таушығына барады, доңыз балшық не шалшығына барады деп қыранның бейнесі сөйлеп тұр. Бұдан кейінгі бұның астында мына қондырғысының өзінде айналдыра 9 қақпа бар. Одан кейін батырлар сарбазды ойды, сарбаздар тұр. Бәрі қол біріктіріп тұр. 9 қақпаның өзі сөйлейді. Адам бойының өзінде 9 қақпа бар екен. 2 құлақ, 2 көз, 2 мұрын, ауыз, алдың артын кеспегендей, 2 мұрын, 2 тесігіндей. Сол сияқты ең қауіптісі ауыз қақпа деп, жоғарыда бір қақпаның қара тас қойылған. Бұл қауіптісі, егер өз шаңырағыңа қауіпсіз келем десең, аузыңа қара тас салып шығып, қайтып келсең, аман есен ораласың. Ey dünya, dünya, dünyasın, ey dünya, dünya, dünyasın, dünyaya көңілім сүйінерсің. Жарықтың арты қараңғы сүйінсең бір күн күйінерсің. Жағасы жоқ жеңі жоқ ақырет көйлек киінерсің. Арпа саяр әр жерде.